söylə maa çıxala. Tan yaxşı olsun Hünur İradət otnauçlar. Dağistan Radiosu-nun redaksiyası özündə də işəyə başladı. Efsirdə Yanlıqlar və Yenibaylıq proqramı. Mikrofonu aldınla, redaktəni də məhibətmə. астан Республиканы ұқыматыны председателіні замалыққа бошарын күтеген рамазан алиевнин ол башчылыгы булан энергия байлықлар үшін Республиканы талапчыларыны ақча бурчка байлалуу масалары араға салынып ойлашылған. рамазан алиев эскергени емек, жыйынды барышына алдынна күн россия Федерацияны окуматынын вице премьері александр Хлапонин, өткерген темирказы кавказ федерал округта яғарлық энергетика комплексинин өсүүнү масааларына байлаулу, жыйыны барышынна қолланған энергия байлықлар чун ақча бурчка байлаулу, дагыстанда туулунган халны алыштырмақ үшін буйрук берілген. темир казык ішеріне қарайған Расия россия федерациянын министр лев кузнецовну vа исполнительный акимдикнин федерал регион органларынын вакилдеринин ортақшылығы булан есентуки шаарда россия федерациянын укуматыны председателинин заместители александр хлопольнинин yо'л башчылыгынын түбүнө темирказы кавказ федерал округну яғарлық энергетика комплексини өсүүнү масалаларына байланлуу жыйын ө'ткерилгени hакiнda айтылған. Чараны барышына дагыстаннын атынан республиканы премьер министрі абдусамат амитов хукуматны председателнин заместители шамиль исаев Дағыстан республиканы транспорт энергетика а байлаулуктар министринин Мұртазали муртазали ортақ расулов ткен. эткен жыйынны низамына энергия байлыктары коллоо тармақта Темірғазық кавказ федерал округунун регионлоруна ақша төлөөгө байлалуу низам болдурууну масаласы кере. россия Федерацияның укуматынын председателинин заместителі александр Хлапонин эскергени имик темир казык яғарлық энергетика тарmагынdагы masaаlar рoссиyяni президенті Владимир putiнni va hukumatining дмитрий Медведевне тергеөнi түбінні. Бүгін, яғарлық энергетика комплексdеги хал лапта асу масааларнын бириси санала сизде билен күде хукуматны даражасына яғарлық энергетика комплекс тармактагы алны лаштырмак үчүн тийишли буйруклар берилген деп эскерген александр хлопонин Бүгін Темірғазы кавказнын бир нече регионлоруна акча санауы артма башлаған. башhlаган уmumiй hiсoптa быйылны өткөн өткен 9 ичине 775 миллион манатқа кө'п ақча жиылған. тек шо тармақтағы регионну борчу халде сақлана, деп эскерген александр Хлапонин. соңна оны сөздеріне көре, темирказы кавказ федерал округунун регионлору колдонган газ уба электро күч үчүн акча жыууну активдештирмесе ярамай эгерде биз акча жыйууга байлалуу иш алга бармайганын көрсөк регионланун өр вакилдеринин ишине байланлуу чаралар кабыл этмеге болчу боложакпыз деп эскерген хлопонин Ақша төлеме сүймейген намыссуз идаралаға қаршы қатты чаралар қабыл эме ва таба мал мүлкүн чығартып алып жыноятчы іш ашмаға керек боложак жыйынны барышына напны а газны урлану масаласына да асу тергеу берілген. вице премьер олошаан күйде шо масала регионланы елбасшылары ва, иқтиярлар яқлау якла органларны 2015 миң он бешинчи жылда актаруучу комитет билдирген имик жыйырма беш жынятчы иш ачылган эки миң он алтынчы жылда бса он алты жынаятчы иш ачылган энергбайы улайгаллага каршы иш көрүүнү ба аян этүүнү күчтөндүрм керек деп эскерген хлаконин жыйынна темир казык кавказдын қарайған карайган россия федерациянын министри лев кузнецов да оспик уларын айткан жыйындын натыйжаларына көрө Темирғазы казык кавказнын энергетика тіпің... тармагындагы халын оулаштырууга бақтырылған чараларга байлаулу темирказык кавказ федерал округунун субъектлерини йол картасын активдештирмек үшін қарар қабыл этилген вуа ноябрь айынын бірі болгунча россия федерациянын өкматына тапшырмақ үшін доклад азирлеме буйрук берилген рамазан алиев өткөрген жыйынды акынна айта тұрып, оның сөздөрүнө көре, республиканы алдына салынған масалалар бар шумасаалар Яңы борыштар етмей жашамак ва эски борчаны төлөп тайдырмақ булам байлаулу. жыйынына чыгып сөйлеген дагытан республиканы транспорт энергетика ва байлаулуктар министри арслан Арсланов билдирген эмик Қолланған электрик күч үшін регион төлөмө керекли умуми акча борч он тогуз миллиард манатка тең талапчыланы борчубузса 5 миллиард манат Шоланы арасынан бюджет талапчыларнын борчу 313 миллион манат бола шобуса төленіп тұраған ақчаны 87 yетти процентіне тең федерал бюджет ақча төлейген курумларны борчу бұса 99 миллион манатқа тең бола соңна тоқташтырылғаны емек, республиканы бюджет құрымларыны ақча борчун төлөө толық үйде яшауға чыгарыла Арстан Арстанамның сөздеріне гөре, дагыстандын жашалу коммунал хозяйствосуну idoраларыны elektra güç uçun töleme gerekli akça borcu 882 milyon manat. Gaz uçun töleme gerekli akça borcu bu 697 milyon manat bola. Respublikada halını gözel gattıp başçısı Ramazan Abdullatipov Dağıstan Respublikanı hükümetine borç akçalar toplanmasını uçun değişik çaralar görmeye buargan. Дағыстан Республиканы pаrлamentinиn спекері хizri sшыхсаиdovni елбасшылығы бұлан, Дағыстан республиканы қалқ жыйынына республикадагы үзүмчүлүкнүн өсүүнө байлалуу масағалаға багыштанып жыйын өткерілген. жыйыннын ішінне Дағыстан республиканы укуматынын председателіні заместители билал Амаров, Дағыстан республиканы yюрт сауа сурсат министри мусафенди ведимуратов дагыстан республиканы финанс иштер министри билал жакпаров Дағыстан Республиканы топырақ ва мүлк аралага қарайған комитетіні председатели жапарбек шамхалов минмеливодхоз деген федерал пачалық құрымны директоры залкип Құрбанық, шолайда мунципалитебашчылары орткчылык эткен кызири шыксаитов эскерген имик үзүмчүлүк топурак санала. Дағыстан республиканы башчысы рамазан Дулатипов шо тармакка асуу тергеу бере етішкен натышалардан сүйүнүп тоқтап қалмай арамай республикада гележекте де, үзүмчүлүк өсүү үшін дагы да қас эмеги керек деп эскерген етіп. жыйынна чығып сөйлеген, Дағыстан республиканы юрт хозяйствоуа сурсат министринин заместители хайдар шухайпов эскерген бұғын бугүнэрли республикада жүз тонна беш миң тонна үзүм ел бұлан бир нече тоннага арттык жыйынды барышында эки миң -20 он биринчи эки миң жыйырманчы жылдарда дагыстан республикада үзүмчүү vа чагыр hазирлөнү өсүү деген республика Асу программаны аоог чыгарууну масалалары hакында дербент районунун башчысы маамат желилов уа карабдахент районунун башчысынын заместители Тахир нухов кабарлаганлар жыйында шу масалалардан кайрыда республикада үзүмчүлөрдүн түшүмүн қайтаруыну, уба күздүк тередер орнатуыну, ушол айда масалары массаалары салынып ойлашылған. жаңылыктар деген баялдык программаны ұзатабыз. россия федерациянын өкматы триллион манатны пайдалық тарматлан арасына пайламаға ойлаша деп білдірген Россия Федерациясынын hükümetинин председатели Дмитрий Медведев. Биз бюджет каржаны пайдасыз каржаулоону алдын алмау ойлошобуз. Шолайлыкта жылны акырына 50-700 миллиард манатты эконом этмеге болочокпуз. Шо каржалар, демек, 1 триллион манат социал маселелерди чечмек үчүн каржанажак деген Дмитрий Медведев Россия Федерациясынын hükümetинин 2016-жылдын бюджетин закону проектин arağa салып ойлошогон жыйынында. Rossiya Federatsiyası Paçalıq Dumasını büdcet və nəloglar komiteti Parlamentin tövəngi palatasının şovetini Rossiya Federatsiyası oqumatının gəngəşi ötkəriləincə aldı. 2017-2019-cu illərə Rossiya Federasiyada büdcət, nəlog və tarif siyasətini asu yollar haqqında deyil Parlamentlər ötkərməyə təqdir etdi. Çarada Rossiya Federatsiyasının maliyyə ministri Anton Siluanov Россия Федерация Анисап Палатасының Татьяна Голикова, Россияны Федерал Налог Кулуғыны елбашысы Михаил Мишустин, экономика өсі у министерлігіні талапчы құрымлану вакиллері сөйлі деп козылғат тұлған. Бұ документлер келеген үш жылының стратегиясыны ағамиялы еллары. Бүгілерді өткерліген Россия Федерацияның ұқыматыны кенгешіні стратегияға байлауы тәкліфтеге қаралған, деп білдірген комитетіні председателі Андрей Макаров. Россия Федерацияны федерал жыйынына 7-чи шақырылған чакырылган пачалык тумасыны төбөнгө палатасыны 1-чи кеңешине депутаттарны комитеттеге көрө пайлау иш өткөрүлгөн. Дағыстаннан сайланған депутат Умахан Умаханов пачалык тумадагы қарылсыз өлкөлөрүн бирилигине, Евразия интеграция жана Россиядан тышта жашагандар менен байланыш үйрөтүү жумуш иштеге карайган комитетти председательни заместители Өзге депутатлар, мысалы үшін, Абдулхамид Эмир Хамзаев ва Мурат Тажиев транспорт ва құрылыш составына, Маамма Тажиев жамият Бірлешулеріне ва дін құрылымдарына ішшерне қарайған комитетіні, Уайсар Сайтиев физкультура, спорт, туризм ва яш өрімдер ішшерне қарайған комитетіні, Абдулхамид Маграмов саулық сақтау комитетіні, Заур Аскендеров экономика политика промышленность инновация өүрүуа талапчылык комитетине юрий лелский маданият масаларына қарайған комитетіні составына қошылған. россия федерацияны алтынчылай шақырылған пачалық тумасының заманына милли масалаға қарайған комитетке олбашчылык еткен ажимет сафаралиев Алиев бұгезікті билим мери уа илм қарайған комитетке олбашчылык 5-ліі шақырылған пачалық туманы уақтысынны Хажимат Сафаралиев бұ комитетні составынна болған ға комитетні председателіні заместителіні ұлығыны бұршыларын көткен. Шыны бұлан, бұғыңы деген байалдық программаны тамамлайын.